Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер? Сабақтың тақырыбы шартты ықтималдық, тәуелді және тәуелсіз оқиға. Тәуелді және тәуелсіз оқиғаны ажыратуға келесі мысалды қарастырайық. Бізге 3 ақ және 2 қара шарлар салынған себет берілсін. Осы себеттен кездейсоқ таңдап алынған шардың түсін анықтап, ыдысқа қайта салып отырайық. Енді ақ шар мен қара шар түсі ықтималдығын анықтап көреміз. Мұндағы А. Себеттен ақ шар алу оқиғасы, Б. Себеттен қара шар алу оқиғасы. Ықтималдықтың классикалық анықтамасы бойынша ақ шар алу ықтималдығы 3-тің 5-ке қатынасындай. Мұндағы n деп отырғанымыз барлық мүмкін нәтижелер саны болса, m дегеніміз қолайлы нәтижелер саны. Сол сияқты қара шар түсу ықтималдығы 2-нің 5-ке қатынасындай. Енді тәжірибе шартын өзгертейік. Себеттен алған шарды қайта орнына салмайық. Онда суреттен байқайтынымыз, бұл жерде А оқиғасы орындалды. Яғни себеттен ақ шар алынды және ол қайта салынбады. Б оқиғасының ықтималдығы 2-нің 4-ке қатынасындай, немесе 2-ден 1-ге тең болады. Мұндай жағдайда ықтималдықты шартты ықтималдық деп атаймыз. Яғни А оқиғасы орындалған соң, Б оқиғасының орындалу ықтималдығы шартты ықтималдық болады. Шартты ықтималдықтың жазылуы келесі түрде беріледі. Сәйкесінше келесі жағдайды қарастырайық. Себеттен бір қара шарды алып, оны қайта салмайық. Яғни бұл жерде Б оқиғасы орындалады. Ал А оқиғасының ықтималдығы 3-тің 4-ке қатынасындай болады. Осы алынған мәндерден байқайтынымыз. Бірінші жағдайда себетке шарларды қайта салғанымызда шартты ықтималдық қарапайым ықтималдыққа тең болды. Ал екінші жағдайда, яғни шарлар себетке қайта салынбағанда, бұл теңдіктер орындалмады. Бұлай болу себебі, бірінші жағдайда А және Б оқиғалары тәуелсіз болды. Яғни екі оқиғаның біреуінің пайда болуы, екіншісінің пайда болу ықтималдығын өзгертпеді. Ал екінші жағдайда А және Б оқиғалары тәуелді оқиғалар болды. Яғни олардың біреуінің орындалуы екіншісінің орындалуына ықпалын тигізіп отырды. Осы жерде келесі анықтамаларды беруге болады. Егер екі оқиғаның бірінің орындалуы немесе орындалмауы екіншісінің орындалуына немесе орындалмауына әсер етпесе, онда мұндай оқиғалар өзара тәуелсіз оқиғалар деп аталады. Және керісінше, егер екі оқиғаның біреуінің пайда болуы екіншісінің пайда болу ықтималдығын өзгертетін болса, онда екі оқиға тәуелді оқиғалар деп аталады.